Сәлем, айына миллион тапқың келсе, дейтін бет, солай сылады, да? Сәлем, білем күтпеген жағдай. Біз, мобилография, жалпы кәсібіміз басқа жақта болғанмен, бүгін біз сізге бір түсірілім бойынша, қысқаша кішігірім, ең бастысы тегін сабақ береміз. От души, шын жүректен, ізгі ниетпен дегендей. Артық уақыт алмайық, бастаймыз. Ең алдымен пайдаланатын құрылғы, яғни смартфон, бірден айтайық, сізге керегі ол әрине iPhone. Өйткені ол өзінің функциялары және мүмкіндіктері жағынан өз бәсекелестерінен бірнеше есе мықты. Бірақ мойындаймыз, соңғы Samsung өнімдері жақсы нәтиже көрсетуде. Жарайды, смартфоныңыз қолыңызда. Алдымен камера параметрлеріне кіріп, сетканы қосып, запись видео 1080, секундына 60 кадр, запись замедленного видео 1080, 240 кадрына қойып, Smart HDR функциясын қосыңыз. Камераңызды дайырлап болғаннан кейін, бір маңызды момент камера ашығын сүртіп тазалап алыңыз. Ол өте маңызды фактор. Тазалап болсаңыз, сіз түсірілімге дайынсыз. Түсірілім кезінде ұғыну керек басты нәрселер, басты факторлар, ол әрине композиция және экспозиция. Композиция кадрдағы объектілерді орналастыру ережесі десек болады. Оның бірнеше түрі бар. Алайда база ретінде ұсынылатын ол әрине правило третей. Қазақша аудармасы өкінішке орай мағынасын ашпайды екен. Правило третей ережесі не дейді? Кадрды айтарлық 9 бөлікке бөліп, объектілерді сетка сызығы немесе олардың қиылысу нүктелері бойынша орналастыру керек. Мысалдарда көріп тұрғандай, әлемде көп кадр композициясы правило третей ережесі бойынша орналастырылады. Бұл ереже сізге көп әдемі кадрлар сыйлайтыны сөзсіз. Алайда, бұл жай ғана ереже, заңдылық емес. Смартфоныңыздағы сетка айтарлық композиция үшін істелген. Онымен қоса, сетка сізге горизонтты тік алу үшін де көмектеседі. Екінші, ол экспозиция. Ол сіздің камераңыздың қабылдайтын жарық көлемі. Оны дұрыс орнату өте маңызды нәрсе. Ол үшін камераңызда арнайы функция бар. Экранда басты объектке бассаңыз болды, камера өзі сол объектіні көрсетуге қажетті жарық көлемін орналастырады. Бірақ та оған сенбей, жарықпен өзіңіз жұмыс жасаған жөн. Камераңызда ондай мүмкіндікте берілген. Сондықтан тек үйрен де жирен. Алып бірден керемет кадрлар түсіріп кету оңай емес. Сондықтан сізге берер кеңесім, алдағы уақытта тәжірибесі мол адамдардың кадрларын қайталап көріңіз. Процесс кезінде көп нәрсе түсінетіңізге сенімім мол. Практика кезінде сіздің ішіңізде көптеген сұрақтар туындайды. Оларға жауап іздеуден жалықпаңыздар. Сол кезде сізді жақсы нәтижелер күтеді. Әзірге осы. Бұл тек бастапқы маңызды түсініктер. Егер де видео ұнаса және жалғасы керек болса, лайк басып, пікір қалдырып, репост жасап, қолдауды ұмытпаңыздар. Мүмкін болашақта бір сапалы курс дайындар жатармыз. Сіздермен бірге Мырзабек Нұрсұлтан. Көріскенше.